Қайырлы күн, құрметті достар! Бұл подставка. Бұны алған себебім, смело реклама жасай беремін. Екі петличка төлеп, жарнама жасай беруге болады. Мінекей, түр түрі бар. Хабарласыңыздар. Кез келген бағытта қалай түсіреміз деген талғамаймыз. Идеясын бәрін өзіміз береміз. Өзіңіздің идеяңызбен де түсіруге болады. Бізде сіздерге арналған жарнама түсіретін құралдарымыз дайын. Ал сіз дайынсыз ба? Петличкамызды тағып алдық, Қайрекеңге келдік. Авто Роял мойкасына ролик түсірейін деп жатырмыз. Бір қызығы, сіздерге бір акция жолдап жатыр екен. Клиенттер өзімен бірге үш жолдасын алып келу арқылы көлігін тегін жуғыза алады. Сол көлігін тегін жуғызғандар арасында конкурс бар. Үшінші орын көлігін тегін жуғыза алады, екінші орынға көлігі менен моторын тегін жуғыза алады. Жеңімпазымыз көлігін, моторын мен қоса сухой туманын тегін істете алады. Ендеше, сіздер де қапы қалмаңыздар, үш достарыңызды алып келіңіздер. iPhone Pro сияқты ғой. Нұр Сұлтан қаласы, Алаш 7А көшесі бойынша орналасқан. Жігіттерді кездестіріп, керемет, әдемі әңгіме болып жатыр. Ас болсын, жігіттер! Рахмет, рахмет. Олжеке, не дейсіз? Олжас деген досымыз мебель орталығын ашып жатыр екен. Төменде көрсетілген парақшаға тіркеліп, хабарласыңыздар. Үйлеріңізге жиһаз керек болатын болса, скидкасымен жасап береді. Менің атымнан хабарлассаңыздар, 40% скидка бар. Ал Олжастай, машина құтты болсын! Салоннан машина алып, енді мына қазақтарда көріндік деген болады. Барымызды береміз енді. Барың қанша екен, қане? 2000 ба, 3000 ба беру керек еді. Жерде енді 8000. Қазір көрейік, отырып жүреміз ба? В общем, 10 000. Ал, құтты болсын! Ей, машалла! Жоқ деп айту керек пе? Ремень тағасың ба всегда? Не үшін тағасың? Для безопасности, штраф болмасын деп па? Екеуі де бар. Олжекеңнің мебельный салоны мына жерде, DS компаниясы, Ұлы Дала 6/1. Тұрсынбек Қабатовтың әніне жазылған, Саят Әбеновтің сөзіне жазылған, менің орындауымдағы «Я» деген тамаша әнімізге Бурабай елді мекеніне барып, бейнебаян түсіріп келген болатынбыз. Ендеше, сіздердің құрметтеріңізге, назарларыңызға ұсынатын боламыз. Ертең салатын боламын. Өздеріңіздің пікірлеріңізді білдірсеңіздер болады. Нағыз iPhone 11 Pro мен түсірдім. Үлкен рахмет! Менің есімім Асан Абдралин. Менімен бірге болдыңыздар. Баршаларыңызды жақсы көремін. Монтаж. Сенің жүзіңде, я сенің көзіңде әдемі ғой, әдемісің, сұлулықтың дәлелісің.